Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтары студияда Алматы Хамид, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Өткенге есеп, ертенге бағдар. Бүгін аудан әкімдерінің аймақ басшысы алдында тыңдалымы басталды. Цифрландыру жемісі. Енді көлік жүргізу куәлігін үйден шықпай-ақ электронды форматта алуға болады. Барлық құжатымыз ұялы телефонда сақталады. Бұл тиімді деп ойлаймын. Жұмыспен қамтудың жол картасы көмек. Аясында Көксу ауданында 24 жоба жүзеге асырылды. Бұрынғыдан қарағанда қазіргі жағдай жақсы. Заманауи үлгіге сәйкес барлығы. Алматы облысында аудан қала әкімдерінің ресми таңдаулары басталды. Дәстүрлі жиын әкімшілік аумақ басшысының 2021 жылға жоба жоспарлары нақтыланды. Әлеуметтік-экономикалық даму беталыстары сараланды. Бүгін аймақ әкімі Амандық Баталов түске дейін Іле, Кеген, Райымбек, Ұйғыр, Панфилов аудандарының ақпарын тыңдады, бағдар берді. Іле мегаполис пен іргелес облыстағы ең ірі дамыған өндірісті индустриалды аймақ. Биылғы 10 айдың өзінде 390 миллиард теңгенің өнеркәсіп өнімін өндірген, 98 миллиард теңге инвестиция тартыпты. Жұмыспен қамту жол картасымен 94 жоба бар. Оған 17-те 5 миллиард теңге бөлінген, қазір құны 3 миллиард 958 миллион теңге болатын 91 жоба жүзеге асырылып жатыр. Жыл соңына дейін 5560 жаңа жұмыс орны құрылмақ, 1463-і жұмыспен қамтудың жол картасымен. Қай салада да өсім бар, десе де өңірдің бетке ұстар ауданы 2021 жылға бірталай міндет қойып отыр. Негізгілерін аймақ әкімі Амандық Ғаббасұлына таныстырды. Айтар болсақ, өнеркәсіпте 15 жаңа кәсіпорын пайдалануға беріліп, 16 қолданыстағы өндірісті кеңейту жоспарда. Жоба жүзеге асса, 70 миллиардтан астам теңге инвестицияланып, 700 жаңа жұмыс орны ашылады. Өнеркәсіптік өндіріс көлемі 400 миллиард теңгеге жетеді. Береке Боралда индустриалды аймақтары дамитын болады. Құрылысы саласында 31 миллиард теңгенің жұмысы атқарылып, 158-де 5000 шаршы метр баспана беріледі. Биыл бақытты отбасы 7-20-25 шаңырақ 5-10-20 бағдарламасымен біз 86 адамға баспана бердік. 59 тұрғын үй кілтін ертең береміз. Сонымен қатар Боралдай мен Өтеген Батыр кентінен дәрігерлер үшін пәтер сатып алуға 69 миллион теңге бөлінді. Жыл соңына дейін аймақта 3 тұрғын үй салуға жобалық сметалық құжат жасалып, Өтеген Батыр кентінде 60 пәтерлі үй құрылысы құжатына өзгеріс енгізілетін нысандар құрылысы келер жылы басталады. 2,6 миллиард теңге қажет. Жалпы қазір ауданда мемлекеттен баспана алуға 3916 адам кезекте тұр. 7-20-25 бағдарламасымен көп қабатты үй салмақ. Басқалар оны істеп жатқан жоқ қой. Сондықтан оларға кезектегілер үшін қаржы беріңіздер. Іргелі аймақ әсем Алматымен шектескен, сондықтан талап зор, аудан әдемі болу керек. Бұл мақсатта абаттандыруға 80 миллион теңге қажет еді. Облыс әкімі қолдады. Іле ауданы бір ғана өндірісімен 390 миллиард теңгенің өнімін өндіріп отыр. Агломерация аймағында Алматының жанында жатыр. Сондықтан аймақ атына кір келтірмей, қай жағынан болмасын жан жақты қолдап көмек көрсетіңіздер. Кеген ауыл шаруашылық аймақ 10 айда 21-де 3 миллиард теңгенің өнімі өндіріліпті. 11997 тонна тірі салмақта мал мен құс еті алынған. 100 тонна сиыр еті Қытайға экспортталған. 2465 гектар картоп алқабынан 45,668 тонна өнім жиналған. 3 ірі инвестициялық жоба ашылған. Келер жылға тағы 2 жоба іске асады. Бірі Саты ауылында 7 үлкен заманауи туристер күтетін нысандар пайдалануға беріледі. Жалпы Көлсай, Қайыңды көлі мен атағы шыққан өлкеге биыл 78 мың турист барған. 19,7 миллион теңге салық түскен. Ауыл шаруашылығын дамыту өз алдында. Екінші басты бағытың қуатты драйверің туризм болуы тиіс. Көзін тапсаң, ауданға көл көсір табыс кіреді. Жергілікті халықтың әл-ауқат артады. Сондықтан жобаларыңды жөндеп жасап, қайта қарауға келіңдер. Келер жылдың мақсат міндеті тәптіштелген тыңдалымда аймақтың проблемалары көтерілді. Құмтекей магистралды каналын қалпына келтіруден бастап, жайылымдық жерлерді суландыру, мал қорымдарын, тұрғын үй, мәдениет үйі, фельдшерлік, акушерлік пункттарды салуға қаржы сұралды. Ел игілігіне арналған жобалар қатарында мектеп, жол, ауызсу мәселелерін шешу де көтеріліп, өңір басшысы барыске ақша беруді тапсырды.
Райымбек қайта түлеген аудан картоптың мекені. Шаруашылық жанданып, бұйыл 6044 гектардың әр гектарынан 215 центнерден өнім алынды. 3000 гектарға отырылған санте және агрия картоп тұқымының әр гектарынан 222 центнерден өнім алынды. Қақпақ ауылдық округінен картоп шаруашылығын дамыту мақсатында 3 қақпақ сервистік дайындау орталығы құрылды. Шекаралы аймақтың құрылысы да қарқында. Өз алдына бөлінген 2 жылда 70 жаңа нысан тұрғызылды. Жұмыс орны көбейді. 2000 жас келді. Көркі көз тартатын тұрғын үйлер салынып жатыр. Сәулетті ғимарат құрылысын ауыл аймақтарда да салу жоспарда. Бірнешеуі таныстырылды. Қатарында ақын Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдығына арналған кешенді жобалар да бар. Мұқағалидің 90 жылдығы. Қарасазда не керек? Что тебе? Сразу скажи. Вот это өнер мектебі. Еще что? Барманбек мектебінің капремонта текущий ағында школа бар орталық дамыды көш мектеп. Соған текущий ремонтқа 44 миллион теңге ақша салған. 44 миллион ақша да көп. Заложи. И 26 миллион теңгеге орталық көшенің шарбақтарымен тозып кеткен жаңағы опора освещение замена 26 миллион, 26 миллион. Ключи де тоже самое. Қажет қаржы бөлінеді. Ақын мерейтойына орай кешенді бағдарлама әзірлеңдер деген облыс әкімі жауаптыларға бұл істі абыроймен атқаруды міндеттеді. Деген жұмыстардың бәрін бітіріп қойдым, фок закончит. Ана үйлердің бәрін закончит, оставшиеся. Понятно? Жаңағы то, что ты там против, как его, акимат, это сельский акимат, да? Сельский акимат, басқа фоки, папы, по воде, по другим, как всем дается, соны беріңдер. Жаңағы по воде, два канала, вот эти, обязательно. Мәдени шаралар Панфилов ауданында да аталып өтеді. 2021 жылы әнші Дәнеш Рақышевке 90 жыл. Мерейтойға орай өнер мектебін қалыпына келтіру қажет. Аудан басшылығы 30 миллион сұрап отыр. Амандық Баталов беріңдер деді. Жалпы Жаркент жері ауыл шаруашылығына қолайлы. Жергілікті билік алдағы жылы 5 ірі инвесторлық жоба қолға алмақ. Жоспарын облыс әкімі тыңдалымында аймақ басшысының орынбасары таныстырды. Бірі өнеркәсіптік типтегі сүт фермасын салу мақұлданса, 2021-2023 жылдары 3 кезең бойынша іске асады. Сондай ақ ақылды ферма, ет өнімдерін өңдеуге арналған зауыт пен ірі қара бордақылау алаңын ашсақ дейді. Құны 1,3 миллиард теңге болатын электр станциясының жоспары тағы бар. Жаркентпен жалғасқан Ұйғыр ауданында экономикасы қуатты аймақ. Аудан дамуының барлық индикатор бойынша көрсеткіші жоғары. Құрылыс, газдандыру, инфрақұрылымды жаңғырту жүйелі жүргізіліп жатыр. Кәсіпкерлігі ауыл шаруашылығы да озық. Ты тоже занимайся вот этим. Ты понял? Хочешь газифицировать? Хочешь складывать? Это долгосрочные инвестиции, но это самые надежные инвестиции. Понял, да? Сколько потом будут люди этим газом пользоваться, и его сети будут ему деньги приносить. Өлкеде туризм түліп келеді. Осы ретте облыс әкімі ішкі туризмді дамытып, шарынға барар жолды жасап, ыстық су көздерінде заманауи демалыс сауықтыру кешендерін салуды жүктеді. Ең бастысы... Теплица, и косточка, и яблоневый, да? Мал, құс, сейчас вот эту птица фабрику восстановили, запустили, но бәрі жағынан қазір там келеді. Поэтому у вас задача, главное, ауыз бұршылып. Жайз Райсаева, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Ақжолтай хабар, Қапал Арасан шипажайы қайта жаңғыртылады. Амандыға басылы әйгілі санаторий ғимаратын банктен кепілдіктен шығарып, халық игілігіне жарату жолында қарекет жасап жатырмын. Жоспары іске асса, Қапал шипажайы халық саулығын қалпына келтіретін ірі медициналық сауықтыру орталығын айналмақ. Атап өтерлігі бұл ұсынысты сала министрлігі де қуана қолдап жатқан көрінеді. Бұл игі жаңалық әкімдікте Ақсудың тыңдалымында айтылды. Ақсулықтарды Амандос Сабырбаев бастап келді. Аудан әкімі демалыста. Орынбасары Амандық Баталып баяндама оқытпады. Отырар-отырмастан қызылша жайын сұрады. Зауытқа 90 мың тонна тәтті түбір өтіпті. 8 мың тонна аққант өндірілепті. Аз деді әкім. Кейді келер жылғы міндеттері тәтті түбірді көбейту екенін ашық мегзеді. 550 тысяч тонн, ты же сказал? Может, перерабатывать? Вы перерабатываете 90 тысяч. Это что это такое? Бұл жиын тыңдалым деп аталады. Аудан қала басшылары келер жылғы жоспарларын айтады, халқына керегін жеткізеді, ұсыныс беріп қайтады. Ақсулықтар алдымен цон сұрады. Халыққа қызмет көрсету орталығы салынса... Здесь будет здание и цона, и ЗАГСа, и выплатного центра, и ВТИ, все в одном месте будет. Орталық салынатын болды. Әкім құптағанын көріп, ақсулық шенеуінік қуана мектептер проблемасында көтерді. Тым тозғандары бар.
Кошкентал, Савакурес и Культабан. Готовы они? Да, да. Вот это вносите предложение. Оно страшно, оно дай мектепте балдар оқимады до сих пор. Мәдениет үйлерін жаңартуда көтерілді. Ақсу қапал Матайдағысының жыры бітпей жүр. Соңғы екеуінің әңгімесі жобалық сметалық құжаттар төңірегінен тағы да аспады. Құжаттары дайын болғанда ұсынасыңдар, деді әкім. Есесіне аудандық кітапқана жоқтығы, тозған фаптар, ауылға кіреберіс жолдар проблемасы үлкен әкімнің құлағына тиді. Ескерледі деген сыңай танытты. Ең бастысы, Амандос Сарыбаев баспана құрылысы бойынша нақты қолдау тауып қайтты. Бізде үлкен проблема, 525 адам кезекте үйге тұр, соған 50 пәтерлік 5 қабатты үйге қаражат сұрадық, оны 2 жылға беретін болды. Сонымен қатар бізде 4 ескірген жарамсыз үйді бұздық, солардың тұрғындарына инвестор келеді, сол үйлерді сатып алуға 500 миллион қаражат бөлуге көмек көрсетем деді. Сонымен қатар Алтынарық, Кенғарын, Сағабеу ауылындағы медициналық пункттарға жаңадан салуға қаражат сұрадық. Оны құптады. Сонымен қатар қазір біз 7 ауылда осы медициналық пункттарын сынға келмейтін жағдайда тұр. Соның құрылысына, жобалау сметалық құжаттарына қаражат бөлуге көмектесуді айтты. Келесі аудан Кербұлақ. Махаббат Бегелдиев газдан бастады. Әкім үшін де, ел үшін де ең маңызды екендігін біледі. Дәуір капитал жауапкершіліктері серіктестігі жұмысын бастады. Бүгін күнгі 113 миллион 649 мың теңге біздің жергілікті бюджеттен бөлінді. Дәуір капиталдың өзінің құйған суммасы 1 миллиард 100 миллион теңге. Қандай ауылда не болады? Газдандырды. Сарыжүк. Тек Сарыжүк? Пока только Сарыжүк. 1 миллиард 200 миллион теңгенің жұмысын игерді. Бүгінгі күні жұмыс жақсы жүріп жатыр. Март айында Сарыжүк ауылын газға қосуға жұмыс жасап жатыр. Кербұлақтықтар үшін екі үлкен проблема бар. Бірі ауыз су, екіншісі агро су. Соңғысының тоқыраудан қалған жүйелерін жаңғырту керек. Матай Талдыбұлақ, Жаман Бұлақ, Дәнекер, Қасымбек, Майтөбе су тоспаларын жөндеу қажет. Іске асса қосымша 14800 гектар суармалы жер айналымға қосылады. 100 шақырым суландыру жүйесін қалпына келтіру және оның құрылысын жобалауға 85 миллион теңге қаржы сұраймыз. Егер бұл жоба іске асса, мен былтырда айтқам, осы мәселені Қоғалы өңірінде 10 мың гектар суармалы жер іске қосылады. 85 миллион пайыздыға. Ал ауыз су Сарыөзекте нөмір бірінші проблема. Сапалы ауыз су қолжетімділігін арттыру жобасы қолға алынған. Төртінші кезеңіне қаражат сұралды, мақұлданды. Проектінің сомасы 1 миллиард 73 миллион шықты. Енді осы сұрауда бүгін сұралында қаражат, тиісті қаражат Амандық қаба солы қолдады. Келесі жылдан бастап республикалық бюджеттен осы төртінші кезеңіне қаражат бөлінеді. Осы қаражат бөлінгеннен кейін Сарыөзектің су мәселесі толығымен шешіледі. Биыл ауданда 50 тұрғын үйдің жобалық, 65 пәтерлі көп қабатты үйдің жобалау жұмыстары басталған. Жүзеге асыруға қаражат керек. Амандық Ғаббасұлына жобалары ұнады, қолдады. Вот надо, это по программе, да? Да. Для очередников. Да, да. Везде, где для очередников, везде ақша бөлінді. Вы поняли, да? Чтобы очередь двигалась. Чтобы здесь врачи, учителя, многодетные, ветераны, да, очередь надо. И ана жердегі ана үйлер тоже, да? Тоже. Да? Все салындырды. То, что я говорил, вот такие вот застройки в каждом районе должен быть вот это. Ауданға 250 адамдық емхана мен орталық стадион қажет. Әкімдіктер ғимараттары бар жаңартарлық. Сарыбұлақта жарық жоқ. 11 шақырым электр желісін тарту керек. Тастөзек ауылына мектеп қажет. Сарыөзекке бейне камералар, ал ауылдарға көше шамдарын орнату шарт. Қоғалды кәсіптік колледж ашу өтініш. Махаббат Бегелдиев сұранысты жаудырды. Түйе сұрасаң бие береді деген деп әзілдеді, шыны аралас. Әкім ескерту жасады, бірақ талай ұсынысын қолдады. Бегелдиев ауданына олжалы оралмақ. Ты все подряд хочешь? Да. Вот. Кішкене былай, надо же немного... Қанағат па? Иә, қанағат. Иә. А то все подряд, ананда, мынанда, это... Енді кішкене қалды мына жерде мазаға. Қаратал ауданы да тыңдалды. Қайрат Бұлдыбаевта кіре ел бұйымтайын жеткізді. Бастысы баспана. Ауданға білімді жас мамандар қажет. Кезекте тұрған әл жуаз әлеуметте көп.
Ағымды жылы аудандық аурухана қызмет ету үшін келген жас мамандар қолдау мақсатында 3 пәтер берілген. Осы 2025 жылға 5 маманға пәтер беру жоспарлап отырмыз 20 миллион теңге. Жалпы бұл аудан әкімі де дайындықпен келді, қасша тізіп 28 проблемасын айтып берді. Қаржылай қолдау керек, басым бөлігі ескерілді. Егістік, қылша егеміз, күріш егеміз, сол үшін жаңағы су мәселесі кішкене проблема болған кейін осы сұрақты көтердік, жаңағы каналдардың су. Содан кейін Тентек өзені мен Қаратал өзенінде екі сооружениеге жаңағы проект жасауға соған қаражат сұрадық. Сонымен қатар ауылда жаңа орта төбеде бір жаңа мектеп салу, содан кейін Үштөбе қаласында бір мектептің күрделі жөндеу жұмыстарын жасау. Сонымен қатар жол жөндеу жұмыстары бар, мәдениет үйлерінің жұмыстары бар, сондай сұрақтарды бүгін көтердік. Ұстазды қабылдады, рахмет. Қысқасы түстен кейін тағы Көксу Ескелді аудандары да тыңдалды. Жиындары мазмұны осы тәріздес, кеш бітті. Ақпары ертеңгі жаңалықтарда, ал тыңдалымдар жұмада да жалғасады. Жеті аудан, үш қаланың әкімдері тыңдалады. Гүлжанат Бақылжанова, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Көксу ауданда 24 жоба жүзеге асырылды. Бұл жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша. Бағдарлама арқасында аймақта әлеуметтік нысандар мен көлік жолдары және инженерлік желілердің жағдайы едәуір жақсарған. Негізгісі елді мекендерді газдандыруға бағытталған. Көгілдір отынға қосылу көптің арманы. Қазір табиғи газ тиімділігін халық тамсан айтады. Балпық би ауылының тұрғындары бұл игілікке жеткендеріне риза. Бүгінгі таңда экологиялық таза отынға қол жетімділік тек аудан орталығында ғана бар. Қазіргі уақытта жұмыспен қамту жол картасы бойынша 4 елді мекенге газ тарту желілерінің құрылысы жүргізілуде. Олар Мәмбет, Жамбыл, Бесқайнар және Мұқыр ауылдары. Сондай-ақ аталған бағдарлама аясында 14 ауылдың көшесі орташа жөндеуден өтпек. Мынау ішкі жолдарға да облыстан бөлінген тағы да ақшалар болды. Олар да биыл жасалынып бітті. Ол енді ақша тоғанда 9 жол жасалынды және Балқы биде 2 жол жасалынды. Осының барлығы ауылым ел бесігін бойынша 1 миллиардтай қаражат сол тек қана бағдарламамен жасалынып, біз соны бітіріп жатырмыз. Енді ең жаңағы айтқанымдай бізде сол 800-ге жуық адам осы жұмыспен қамту жолы картасы арқылы барлық жұмыспен қамтылды. Бұл Зылиха Тамшыбай ауылындағы мәдениет үйі. Қазір мұнда күрделі жөндеу жұмыстары 95%-ға аяқталған. Ғимарат бұрынғысынан адам танымастай кейіпте. Шатыры, терезесі, бөлмелері мен іші сырты толық ауыстырылған. Жарықтандыру, жылыту және желдету жүйелерді қайта жаңартылыпты. Бұған қосымша бейне бақылау камералары мен өрт қауіпсіздік датчиктері орнатылған. Енді тек жаңа жабдықтардың келуін күтуде. Аудан басшылығы 1 желтоқсанда жаңартылған мәдениет үйін ресми түрде қайта ашуды жоспарлап отыр. Көксу ауданында 10 мәдениет үйі бар. 10 мәдениет үйінде 6-дан 7-ден үйірмелер жүріп жатыр. Зылиха Тамшыбаева ауылында 6 үйірме бар. Әжелер үйірмесі бар, домбыра үйірмесі бар, би үйірмесі бар және басқа да үйірмелер бар. Енді болашақта талантты балалар үйірмесін жасасақ деп отырмыз. Вия үйірмесін жасасақ па деп отырмыз. Тағы да жас таланттар үйірмесін жасасақ па деп болашақта осы мәдениетінде жоспарда құрып отырмыз. Аудан басшылығы денсаулық сақтау жүйесіне де баса назар аударуда. Биыл Айнаулақ ауылының тұрғындары жаңа медициналық орталықпен қамтамасыз етілді. Мекеме күніне 20 адамды қабылдай алады. Мұнда ауыл тұрғындары барлық қажетті алғашқы медициналық көмекті ала алады. Жаңа ғимарат ресми түрде 1 желтоқсанда ашылмақ. Тағы бірі күрделі жөндеуден өткен Алғабас ауылындағы медициналық пункт. Қазірдің өзінде науқастарды қабылдауда. Жергілікті тұрғындар жаңадан жабдықталған медициналық орталықтың қызмет көрсету сапасының да жақсарғанын айтады. Осы жерде осы уақытқа ем алып жүрміз. Енді бұрынғыдан қарағанда қазіргі жағдай жақсы. Заманауи үлгіге сәйкес барлығы. Бәрі өз орнымен, әр бөлмеде ем қабылдауға бәрі ыңғайлы. Жылы өзіміз ауылымыз осындай амбулаториялық дәріге салып бергенге өте қуаныштымыз, риза болып отырмыз. Жиі келеміз осы жерге. Басымыз ауырған кезде давлениемізді өлшетеміз, укол салдырамыз. Өшірде мамандарға рахмет. Жалпы жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша Көксу ауданына 5,5 миллиард теңге бөлінген. Бұл қаржы 33 жобаны жүзеге асыруға жоспарланған. Қазіргі уақытта оның 24-ті толық аяқталып отыр. Алтауы жыл аяғына дейін ел игілігіне берілмек. Медет Шумабай, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы.
Алматы облысында 259 мыңнан аса азаматтың мемлекет алдында қарызы бар. Берешек қаржының негізгі соммасы 3 миллиард 800 миллионға жуық. Ал өсімпұл көлемі 500 миллиондай шамасында. Айта кетейік, бүгінге дейін облыстағы 42329 азаматтың 81 миллион 800 мың үстеме қаржысы кешіріліпті. Олар 720 миллион шамасында мемлекет алдында қарызын өтеген. Енді жыл соңына дейін халық салығын төлесе, рақымшылыққа ілігеді. Яғни өсімпұл қаржысы қалтасында қалады. Өңірдегі мемлекеттік кірістер департаменті мамандары тұрғындарды осы мүмкіндікті пайдаланып қалса дейді. 2020 жылдың 1 сәуір айына дейін қарызы болған адамдар елегеді бұл жерде. Егер қарызыңыз болған жағдайда, негізгі салығын төлеген жағдайда, бұның өсімпұлдарын есептен шығарылады. Мамыр айынан кейін егер мысалы талап қою мерзімі салық кодексіне сәйкес 3 жыл. Сол 3 жыл аралығындағы әкімшілендіру жұмыс негізінде егер сәуір айынан кейін де есепшоттарында қарыздары пайда болып атса, ол 2020 жылға дейінгі салық кезеңдер бойынша есептелген сомма болса, онда олар да салық рақымшылығына қолданылады. Көлік жүргізу куәлігі цифрландырылды. Енді көлік тізгіндегендер үйден шықпай құжатты электронды форматта алады. Тек QR-код арқылы. Бұл ел президент тапсырмасына сәйкес цифрландыру бойынша іске асып отыр. Александр Цой тәжірибелі көлік жүргізушісі. Ол автомобиль тізгіндегеніне 35 жыл болған. Зейнеткер қалтасынан көлік жүргізу куәлігін тастаған емес. Жасына қарамастан заман талабына сай цифрлы технологияларды қолдануды меңгеріп жүр. Соңғы өзгерістерді ести сала бірден халыққа қызмет көрсету орталығына тартады. Білмегені мамандардан сұрап, түшімді жауап алады. Бұл жолы қария Егов Мобайл мобильді қосымшасы жайлы ақпарат алуға келген. Насчет новшества. Қазір технологиялардың заманы, маған балалар үйретіп отырады. Менің ойымша болашақта қағаз басылықтан құтыламыз. Барлық құжатымыз ұялы телефонда сақталады. Бұл тиімді деп ойлайым. Бұрынғыдай құжат жоғалтып, оны қайта қалпына келтіріп, әбігерге түспейміз. Қуаныштымын. Тиімді жоба екен. Ұялы телефондағы электрондық құжаттарды көру үшін Egov Mobile мобильдік қосымшасын жүктеуіңіз керек. Кейін электронды цифрлық қолтаңбамен базаға кіріп, цифрлық құжат папкасын ашасыз. Осылай барлық электрондық құжаттарды смартфоннан көре аласыз. Жалпы бұл мобильдік қосымша былтыр жаңартылған. Ол кезде электронды жеке куәлік қана қол жетімдеді. Қазір бағдарлама өрісін кеңейтті. Көлік жүргізу, туу туралы және неке куәліктері, диплом, тіпті ПТР тест нәтижесінде алуға болады. Здесь нужно отметить, что бұл бағдарламаның бір ескере кететіні елімізде тестік режимде жүргізілуде. Сондықтан цифрлық құжат барлық тұрғындарда шықпайды. Қазір мобильдік қосымшаны дамыту жұмыстары жүргізілуде. Болашақта Egov Mobile-да әр адам пайдаланатын болады. Бұл деген ешкім бұрынғыдай құжатты өзімен алып жүрмейді. Халыққа қызмет көрсету орталығы мамандары ақпарынша алдағы уақытта электронды көлік жүргізу куәлігін QR-кодпен қажетті мекемеге көрсете алады. Әзірге елімізде 100% мобильді қосымша енгізілген жоқ. Сондықтан көлік жүргізушілер автокөлікке қатысты куәлік пен құжаттарды өзімен бірге алып жүруі тиіс. Мадина Берікқызы, Дамир Анитов, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Оңалтуға оң қадам. Бүгін Талдықорғандағы психологиялық медициналық педагогтық консультация орталығында ашық есік күні өтті. Логопед психолог мамандары мүмкіндігі шектеулі балалар мен қала тұрғындарын қабылдап тегін қызмет көрсетті. Облыстық білім басқармасы жанынан құрылған орталық 2013 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Туабітті ағзасында ақауы бар, есту қабілеті бұзылған, ерекше күтімді қажет ететін психофизикалық бұзылыстары бар балаларға қызмет көрсетіледі. Келушілердің дені логопед маманына жүгінеді екен. Себебі кішкентайлардың жасы келіп тұрса да тілі шықпағандар қатары көбейген. Көбінесе бүгінгі күнде сөйлеу тілі кемістігі бар балалардың саны артып келеді. Соған байланысты сөйлеу тілі жағынан көп және де ата-аналар тарапынан келеді. Тәрбиелеуінде және де оқуында қиындығы бар балаларға қызмет көрсетеміз. Мұнда логопедтен бөлек психолог, дефектолог, сурдопедагог, невропатолог, педиатр мамандары бар. Келушілерге кешенді медициналық тексеру, психологиялық сараптама жасауға мүмкіндік қарастырылған. Орталық облыс бойынша Талдықорған, Текелі қаласы мен Қарабұлақ, Ақсу, Көксу, Ескелді, Қаратал ауданына консультация жүргізеді. Бүгінге 4036 бала есепке алынған. Алғашында 1300-ден аса келуші болса, қазір екі есеге өскен. Бұл орталыққа 2 жасынан бастап әкелем баланы. 2 жасында диагноз қойылды.
детский аутизм диагнозымен бала. Жыл сайын бір рет өтеміз осы орталықтан. Бала ол кезде сөйлемеген болатын, қазір сөйлейді. Психологиялық, медициналық, педагогтық консультация орталығына балалар барлық санат бойынша 18 жасқа дейін қабылданады. Қызмет түрі тегін, тек алдын ала жазылу жүргізіледі. Жалпы дәл осындай орталық облыста жетеу. 13255 бала арнайы есепке алынған. Камшат Мұхамеджан, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Медиация дегеніміз не? Медиатор қандай болу керек және оның көмегі қай кезде қажет? Осы сұрақтар төңірегінде Қазақстан Халқы Ассамблеясы, Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі, этносаралық қатынастар комитеті және қоғамдық келісім мекемесімен бірлесіп ұйымдастырған республикалық онлайн семинар-тренингте талқыланды. Шараға этномәдени бірлестіктің өкілдері, жастар штабының мүшелері еліміздің әр өңірінен медиаторлар қатысты. Қазақстан Халқы Ассамблеясы жанында медиация институты 2015 жылдан бастап жұмыс істейді. Алматы облысында 68 медиация орталығы бар. Онда 270-тен аса қоғам белсендісімен 24 кәсіби медиатор қызмет атқарады. Олар 90 сайын ашық есік күндерін өткізеді, сондай-ақ отбасылық және де басқа да жанжалдардың алдын алуға бағытталған түрлі іс-шаралар ұйымдастырады. Онлайн семинарда медиаторлар қызметімен бірге еріктілер жайы да айтылды. Жалпы Қазақстан Халқы Ассамблеясы жанынан еріктілер орталығы 2020 жылдың қаңтарында ашылды. Бүгінгі күнге дейін көптеген қайырымдылық жұмыстарын өткізген. Жиналғандардың айтуынша, жастардың көптеп белсенділік танытуы қуантады. Наши мероприятия всегда включались. Біздің іс-шараларымыз үнемі қайырымдылықпен байланысты. Сонысына қарай биыл көмектескісі келетіндер саны едәуір артты. Осындай семинарлар олар тек оқытып қана қоймай, жасөспірімдерді жақсы істерге шабыттандырады. Өйткені спикерлер өздерінің мысалдарымен мұның қаншалықты жақсы, қаншалықты дұрыс екенін көрсетеді. Жалпы мейірімді болу адамның маңызды қасиеттерінің бірі. Аңыз футболшы Диего Марадона өмірден озды. Даңқты аяқ доп шебері 60 жаста еді. Жергілікті дерек көзінің хабарламасына сүйенсек, Марадона жүрек талмасынан қайтыс болыпты. Айта кетейік, Аргентина құрамасының белді ойыншысы 1986 жылы әлем чемпионы атанды. 4 жылдан кейін дүниежүзілік додада күміс медаль иегері болды. Кейін Наполи клубында өнер көрсетіп, Италия біріншілігінде 2 рет топ жарды. Марадона Буэнос-Айрестегі Нордельт ауданда орналасқан үйде қайтыс болды. Әйгілі спортшыға 9 жедел жәрдем көлігі келген, бірақ дәрігерлер оны құтқарып қала алмады. Айта кете, қараша айының басында Диего Армандо ауыр халде ауруханаға жеткізіліпті. Көп ұзамай миына ота жасалды деген ақпарат тарады. 12 қарашада тәуір болып үйіне жіберілген, алайда 25 күні Нұрсұлтан уақыты бойынша сағат кешкі 9-дар шамасында жүрегі тоқтап қалған. Осыған байланысты Аргентина президенті Альберто Фернандес 3 күндік аза тұту жариялады. Марадонаның ойын үлгісіне қарап, соған ұқсамақ болдық. Оның алаңдағы жасаған әдістері, допты игеруі көп деген баланың футболға деген қызығушылығын туғызды. Сол аяғымен орындаған соққыларын қайталап, Диего киетін 13 нөмірлі жейделерге таласатын. Марадона шебер ойыншы ғана емес, ұйымдастырушылық қабілетімен де таныла білген тұлға. Бірнеше кездесуде жеңіліп жатқан ұжымын жігерлендіріп, жеңісті жылып алған сәттер болды. 30 қарашада Аргентина чемпионатының бірінші турындағы Химнасия Эсгрима мен Патаранта матчы әйгілі футболшыға арналды. Өйткені дәл осы күні Марадона 60 жасқа толған еді. Диего Арланда да ойынды тамашалап, соңғы рет көпшілік алдына шықты. Сол кездегі ойыншыларды кім айта алады? Қандай ойыншылар болған? Ешкім білмейді. Интернеттен біреуді шығарып қарамаса, тек қана Марадона ғана алған. Аргентина құрама командасының чемпион қылдырған осы нақ Марадона өзі жасаған. И және де Наполи командасының 2 дүркін чемпион, Италияның чемпионы болған осы Диего Армандо Марадона арқылы. Мен сөйтіп ойлаймын. Әсет Нүсіповтің футболшы болып спорт саласын таңдауына Марадона тікелей себеп болыпты. Ол қаршадайынан Диего Арландоның ойынын теледидардан көріп, газет журналдан оқып, өнеріне тәнті болып өсті. Марадонаға қарап бой түзеген. Әсет 2003-2007 жылдар аралығында Жетісу кәсіпқой футбол командасында ойнады. Қазір бапкерлікке ауысып, шәкірт тәрбиелейді. Армандап үлгі болып қарайтын өскенмен содан. Қазіргі мен жаттықтырушы болғаннан кейін балаларға да айтып жүрміз. Марадона, қараңдар, ана қалай доппен жүргенін, қалай доппен жүгіреді,
екі-үш адамды оңай алдап кетеді. Қиын защитниктер ылғи да айтатын. Мен осы Марадона мен ол жақта ойнамасам екен, мені алдап бітіреді оны мені. Айта кетейік, 2018 жылы әлемдік футбол қауымдастығы FIFA сайтындағы дауыс беруге сәйкес Марадона 20-шы ғасырдың үздік футболшы атанды. Ол оңтүстік Америка мен Европадағы беделді 6 клубта ойнады. 91 матч өткізіп Аргентина құрамасы сапында 34 гол соқты. Марадона өзі елінің бас командасымен Расинг және Химнастия, Аль-Фуджейра мен Аль-Васл клубтарын баптады. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінге топтастырған жаңалықтарымыз осымен тәмәм. Келер күні амандықта қауышайық.